مشكل الباري علام الأخبار Азан.ру Ислам ағарту порталы ұсынады. Ұстаз Ерсін Әміре Абу Юсуфтың Құран тәпсірлері бойынша бейне дәрістерінің топтамасы. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وتقا وإخلاصا يا رب العالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Иншаллах, Алла Субханала Тағаланың қалауымен Бақара сүресінің тәпсірін үйренуді әрі қарай жалғастырамыз. Біз сіздермен Бақара сүресінің 245-ші аятына келіп тоқтаған болатынбыз. Аллаху Субханаху Тағала Бақара сүресінің 245-ші аятында былай дейді. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. Кім-де-кім Аллаға көркем қарыз берсе, ол оны көп есемен еселейді. Әрі Алла тарылтады және кеңейтеді, һәм сендер қиямет күні оған ораласыңдар деді. Бұл аяттың алдыңғы аятқа қатысы бар ма жоқ па деген мәселеде ғұламаларымыздың арасында екі түрлі көзқарас бар. Бір топ ғұламалар бұл аят алдыңғы аятқа қатысты дейді. Алдыңғы аят 244-ші аятта Алла Тағала «Вақатилу фи сабилиллахи ва'ламу анналлаха самиун алим». Сондай-ақ Алла жолында күресіңдер, әрі Алланың естуші һәм білуші екендігін біліңдер деген аят. Мынау 245-ші қазір біз оқыған аят алдыңғы аятпен байланысты дейді. Яғни Аллаху Субханаху Тағала мұсылмандарға Алла жолында күресуге міндет бергеннен кейін, оларға осындай міндетті жүктегеннен кейін артынша Алла Тағала айтып жатыр. Кімнің Алла жолында күресуге шамасы келмесе, шамасы келетіндер оған көмектессін деп жатыр. Яғни Алла жолында көркем қарыз беріңдер және Алла Тағалаға қайтатындарыңды біліңдер деп жатыр. Алдыңғы аятта Алла Субханала Тағала Алла жолында күресуге бұйырса, бұл аятта енді Алла жолында күресуге шамасы келмейтіндерге шамасы келетіндер көмектессін деп жатыр. Және Аллаху яқбиду ва ябсут, яғни әрі Алла тарылтады және кеңейтеді. Бір тәпсірде несібе рызықты дейді. Яғни несібе рызықты Алла Тағала кеңейтеді әрі тарылтады деп жатыр. Ондай болса, сен дүниеңе арқа сүйеме, Алла жолында жұмса, өйткені Алла Тағала рызықты қалаған құлына кеңейтіп береді, қалаған құлына тарылтып береді. Сол үшін де сен сараңдыққа салынбастан Алла жолында дүниеңді жұмса деп жатыр. Бұл бір топ ғұламалардың көзқарасы. Олар бұл аят алдыңғы аятпен тікелей байланысты дейді. Яғни бұл жердегі Алла жолындағы мал сарып ету, Аллаға көркем қарыз беру деген сол Алла жолындағы күреске көмектесу, соған дүние сарып ету деген мағынада дейді. Енді екінші бір ғұламалар бұл аят өз алдына жеке аят, алдыңғы аятқа байланысты емес дейді. Енді осы екінші көзқарастағы ғұламалар бұл жердегі кім көркем қарыз берсе дегенге қатысты көркем қарыз бір топ ғұламалар ол дүние, мал, мүлік сарып ету десе, дүние сарып ету десе, екінші бір ғұламалар жоқ, бұл жерде дүние сарып ету емес, басқа нәрсе айтылған деген көзқарасты. Енді сол дүние сарып ету деген ғұламалар өзара тағы бұл қандай дүниенің түрі, қандай Алла жолындағы садақа деген мәселеде бірнеше көзқарасқа тағы да бөлінген. Бір ғұламалар айтады, бұл жердегі көркем қарыз
ма лайса биуаджибин минас садақа деді. Яғни уәжіп болмаған, міндетті болмаған садақа дейді. Бұл көзқарасты ұстанғандар айтады, Алла тағала бұл жерде Алла жолына беріп жатқан нәрсені қард деп айтып жатыр дейді. Қард яғни қарыз, көркем қарыз берсе деп. Ал қарыз деген сөз тәбәрру, яғни міндетті болмаған нәрсеге айтылады дейді. Міндетті нәрсеге қарыз бер деп айтылмайды дейді. Өйткені жалпы шариғатта қарыз беру міндетті іс емес. Алла субханала тағала бұл жерде кім Аллаға көркем қарыз берсе деп жатса, онда біз бұл аяттан бұл дүниені сарп етудің түрі міндет болмаған, уәжіп болмаған сарп ету екендігін білеміз дейді. Және олар бұған тағы да бір дәлел келтіреді. Ол дәлел осы аятқа байланысты Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның сахабасының басынан өткен оқиға. Олар осы оқиғаны сәбәбун нузул, яғни жалпы осы аяттың түсуіне себеп ретінде қарастырады. Бірақ негізінде бұл оқиға, қазір біз айтып беретін оқиға, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға бұл аят түскеннен кейін болған нәрсе. Яғни Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға сұрақ қойылып, бір жағдай болып, соған байланысты аят түспеген. Бұл аят түскеннен кейін барып, әлгі сахабада, сондай сахабаларда жалпы сұрақ пайда болған. Сол үшін де оны негізінде сәбәбун нузул, яғни сол аяттың түсуіне себеп болған оқиға деп қарастыру қиындау. Бұл жерде сахаба әлгі аяттан сол кең мағынаны түсінген болуы мүмкін. Сәбәбун нузулде кейбір тәпсір ғұламалар айтады, Абу Дахдах осы аят түскеннен кейін радиаллаху анху Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға: «Я Расулаллах, инна ли хадиқатайн». Уа Алланың елшісі, менің екі бау-бақшам бар. Фа ин тасаддақду би ихдахума фахалли мислаха фил джанна. Егер мен сол екі бау-бақшамның бірін Алла жолында садақа етіп берсем, тура сондай бау-бақша маған жұмақтан беріледі ме деген сұрақ қойды. Сонда Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам наам, иә деді. Абу Дахдах радиаллаху анху: «Ва умму Дахдах маи». Умму Дахдах менімен бірге болады ма ол бақшада деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам иә деді. Кейін Абу Дахдах: «Уассибияту маи», бала шағам да менімен бірге болады ма деген кезде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам наам, иә деп жауап берді. Фа тасаддақа би афдали хадиқатай. Сол екі бау-бақшасының ең абзалын, жақсырағын Алла жолында садақа етіп берді. Және ол әлгі бау-бақшасы сондай бір керемет бау-бақша еді. Кейбір риуаяттарда ішінде 600 түп құрма болды, ішінде үйі болды, ішінде бағанағы бұлағы болды, өзінің құдығы болды деген осындай риуаяттар келеді. Осы хабарды Умму Дахдах радиаллаху анха естіген кезде рабихал бай', яғни сен сондай бір берекелі, пайдалы, жеңісті сауда жасадың деп қуанып, сөйтіп сол бақшаны Алла жолында тапсырып кетеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сол оқиғадан кейін қанша бау-бақшалар, солардың әлгі бұтақтары жәннатта Абу Дахдахқа түсіп тұрады, көлеңке беріп тұрады деген осындай сөзді айтқан дейді. Яғни бұл оқиғадан біз әлгі «Ман заллази юқридуллаха қардан хасана», кім көркем қарыз берсе деген аят міндетті болмаған дүние сарп етуге қатысты деп айтады. Енді бұл оқиғаның басқа бір риуаяттарда келеді. Имам Бұхари, Муслимдерде Абу Дахдах радиаллаху анхудың басынан өткен оқиға басқаша баяндалады. Ол жерде Мединеде бір жетім баланың болғандығы айтылады. Жетім бала болды, оның бір құрма ағашы және кішкене жері бар еді. Бір күні ол сол жерін жан-жағынан дуал тұрғызып қоршағысы келді, бірақ жандағы көршісінің құрмасы сол қисайып өскен еді. Қисайып өскендіктен де дуал тұрғызуға келмейді. Әлгі жетім көрші болған кісіге барып: «Мынау сенің құрмаң маған кедергі жасап жатыр, мен дуал тұрғызып, жерімді қоршамақшы едім. Енді менде бірақ құрма бар, сенде басқа құрмалар көп, сол үшін мынау құрмаңды маған бере салсаң, сөйтіп мен соның мына жанынан, яғни кішкене бір метр алып, сөйтіп дуалды қоршай салсам» деген сөзді айтты.
Сонда әлгі кісі жоқ, мен бермеймін деп бас тартты. Енді мен дуалымды қоршай алмаймын ғой, қалай болады деген кезде, оны өзің білесің, ол өзің проблемаң, менің проблемам емес деп әлгі кісі қоршаудан, құрмасын беруден бас тартты. Кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға әлгі жетім сахаба барып, я Расулаллах, осындай оқиға болып жатыр, маған өзің шапағатшы болып осы істі бітіруге көмектесші деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам әлгі кісіні шақырып алып, мынаған бір құрман ғой, басқа құрмаларын көп, біреуін бере салсайшы деді. Әлгі кісі жоқ, бермеймін деді. Бәлкім ол мұнафиқтерден болды ма, аллаху алам, яғни кім екендігі нақты айтылмайды. Жоқ, бермеймін деді. Қаласаң, Алла тағала саған соның орнына жұмақтан бір құрма береді, бер деген кезде әлгі кісі жоқ, мен бермеймін дейді. Соған қарағанда мұнафиқтерден болған болуы мүмкін. Өйткені бұл дүниенің бір құрмасын жұмақтың құрмасына айырбастағысы келмеген адамның төңірегінде жалпы сұрақ белгісі көп туындайды. Сонда Абу Дахдах радиаллаху анху осы мәжілісте отырады, сол жерде ойланады. Кейін пайғамбар саллаллаху алейхи айтады: "Я Расулаллах, егер мен сол құрманы сатып алып берсем, маған сол жұмақтағы құрма беріледі ме?" деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам: "Иә, саған беріледі сол" деді. Сонда Абу Дахдах радиаллаху анху ойлана бастады. Не берсем екен, қандай дүнием бар екен деп сөйтіп, өзінің әлгі бақшасы есіне түседі. Ол кісінің 600 құрма, ішінде 600 түп құрма болған, бұлағы ішінде су шығып тұрған, құдығы болған, үйі болған, сондай керемет бақшасы болады. Әлгі кісіге айтады: "Уа пәленші, сен менің осындай бақшамды білесің бе?" дейді. Сонда әлгі кісі: "Сенің ол бақшаңды кім білмейді, мынандай жердегі бақшаң емес пе?" деген кезде "Иә" дейді. Оны жалпы Медине тұрғындарының барлығы білетін болады, және әрбір адам өзінде сондай бау бақша болса екен деп армандайтын керемет бақша еді. "Иә, білемін, оны кім білмейді" деді. "Қаласаң, сен соны ал, мен саған берейін, сен мына құрмаңды әлгі жетім балаға бер" дейді. Әлгі кісі ойланбастан келіседі. "Болды, проблема жоқ, беремін" дейді. Абу Дахдах радиаллаху анху осылайша өзінің бақшасын беріп, әлгі жетімге бір құрманы алып береді. Балаға айтады: "Мынау Алла жолында саған, енді дуалыңды соға бер" дейді. Сөйтіп, мәжілістен шығып, әлгі бақшаға барады да, сол жерде тұрып, ішке кірместен айқайлап даусымен Умму Дахдах, яғни әйелін шақырады. "Умму Дахдах, не болды? Шығыңдар" дейді. "Бұл бақша біздің емес" дейді. "Қалайша біздің емес? Қалайша бұны тастап кетеміз? Бұл керемет бақша ғой" деген кезде, "Мен оны саттым" дейді. "Кімге саттым?" деген кезде, "Аллаға саттым, Алла маған есесіне жұмақтан бір бақша беретін болды" деді. Сонда Умму Дахдах радиаллаху анха рабихал бай', яғни сондай бір керемет, көп пайда түсірген сауда болды бұл ісің деп, сол жерде қуанып, балаларын алып, балаларының қалтасында құрмалардың барлығын шығарып, бір баласын сол кезде жеп жатқан аузында құрмасы болады, сол құрмасын да шығарып бастады аузынан. "Болды, бұл біздің емес, кеттік, шығып кетеміз" деп керек заттарын алады да сол жерде бақшаны тастап кетеді. Яғни ол оқиға басқа бір деректерде осылайша баяндалады. Енді кейбір ғұламалар айтады: "Ман заллази юқридуллаха қардан хасана", кім Аллаға көркем қарыз берсе деген аятта, ол Алла тағалаға көркем қарыз берді, Алла тағала оған еселеп берді. Еселеп беруінің бір көрінісі оған сол жақсы істе көмектесетін әйел, жақсы жар насип етті дейді. Егер басқа жағдайда болса, мысалы басқа біреудің әйелі болатын болса, күйеуі осындай бір Алла жолында дүние жұмсап жатса, күйеуінің миын жереді. "Сен бала шағаң жоқ па? Оларды оқыту керек, оларды кигізу керек, ішкізу керек. Неге сен осылайша басқа нәрсеге ақша жұмсай бересің" деп көптеген әйелдер өздерінің күйеулеріне жақсылық жасауға кедергі болып жатады. Сол үшін Алла субханала тағала Құран кәрімде сендердің бағанағы бала шағаларың, әйелдерің, дүниелерің Алланы зікір етуден тоспасын деді. Яғни кейде бала шаға осылайша Алланы зікір етуден адамды тосады, Алланы зікір етуден, Алла жолында дүние сарып етуден тосады. Яғни бұл оқиға жалпы кейбір ғұламалардың көзқарасында
осы аяттағы көркем қарыз деген міндетті болмаған садақа жайында екендігіне дәлел дейді. Және ал енді тағы бір ғұламалар айтады, бұл жердегі көркем қарыз беру әл-инфақул уәжиб фи сабилилlah, яғни Алла жолындағы міндетті болған, Алла жолында берілуі міндетті болған дүние дейді. Олар оған осы ва илайхи туржаун аяттың соңындағы Аллаға ораласыңдар деген сөзді келтіреді. Яғни бұл жерде Алла субханала тағала қорқытып жатқандай, ертең Аллаға қайтасың, Алланың алдында есеп бересің, сол үшін міндетті түрде Алланың жолына жұмса деген. Яғни бұл жерде жалпы әл-инфақул уәжиб, міндетті болған дүние сарып ету деген көзқарасты айтады. Енді бір ғұламалар бұл жерде жалпы негізі тек қана дүние сарып ету емес, басқа да мәселелер айтылған дейді. Енді Ибн Масуд радиаллаху анхудың кейбір шәкірттерінен келетін сөз бар. Бұл жердегі әл-қардул хасан, көркем қарыз, субханаллаху алхамдулиллахи ва ла илаха иллаллаху аллаху акбар деген сөз дейді. Бірақ басқа ғұламалар айтады, мысалы сол ғұламалар бұл жерде хәза баид, яғни бұл өте ұзақ немесе яғни онша келе бермейді дейді. Өйткені араб тілінде әл-иқрад деген сөз, яғни қарыз беру деген, ол тәсбих айту деген мағынада келмейді дейді. Имам Фахриддин ар-Рази рахмаулла айтады, бұл енді Алла жолында дүние сарып етуге шамасы болмаған, шамасы келмеген адамға қатысты сондай мағынада болуы мүмкін дейді. Кімнің шамасы келетін болса, әлбетте ол тек қана субханалла, алхамдулилля, аллаху акбар деп айтып отырып, сонымен мен Аллаға көркем қарыз бердім деп айта алмайды. Ал кімнің шамасы келмесе, онда ол адам осылайша Алланы зікір етумен, тәсбих айтумен Аллаға көркем қарыз бере алады. Оған пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның өміріндегі басқа оқиғада дәлел болады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға бір күні кедей сахабалар келіп, о Алланың елшісі, байлар бүкіл сауапты алып кетті, біз не істейміз деген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам намаздан кейін мынандай дұғаларды, мынандай зікірлерді айтыңдар деген еді. Қарап отыратын болсақ, яғни біреу дүниесімен сауап жинаса, дүниесімен сауап жинай алмайтын адамға Алла тағала соның орнын әлгі тәсбихпен, зікірмен толтыру мүмкіндігін берді. Сол үшін де, яғни ман заллази юқридуллаха қардан хасана, кім Аллаға көркем қарыз берсе деген, бұл жерде байға қатысты дүние сарып ету, ал қолында дүниесі жоқ адамға қатысты көп Алланы зікір ету деген мағынада деп қабылдауға болады. Файюдаифаху лаху ад'афан касира, Алла сол берген нәрсесін оған еселеп қайтарады. Оны көп есемен еселейді дейді. Яғни Алла субханала тағала еселеп қайтарады. Бір ғұламаның айтқан жақсы сөзі бар. Бұл дүниедегі әлгі үстінен пайда келтіретін қарыздардың барлығы харам, тек қана Аллаға берілген қарызы ғана халал деген сондай бір жақсы сөзді айтқан. Негізінде адам қарыз беретін болса, мысалы қанша 1000 теңге бердің бе, 1000 теңге қылып қайтып алуың керек. 1000 теңге қылып қайтып алуың керек. Одан артығымен алатын болсаң, онда ол дінімізде риба, яғни өсімқорлық болып есептеледі. Ғұламаларымыздың айтқан сөз бар. Күллу қардин жалаба манфаатан фахуа риба дейді. Яғни әрбір сол берілген нәрседен артық қосымша пайда келтірген қарыздың барлығы риба болып есептеледі дейді. Риба болып есептеледі. Негізінде өсімқорлықпен, яғни еселеп қайтарасың деген шартпен қарыз беру негізінде пендеге болатын болса харам болып есептеледі. Бірақ Аллаға берілген қарыз халал деді. Аллаға берілген қарыз халал болып есептеледі дейді. Өйткені сен Аллаға бересің, Алла субханала тағала саған оны еселеп қайтарады. Енді бұл жердегі Аллаға көркем қарыз беру деген ғұламаларымыз айтады, мәжази мағынада дейді. Яғни ауыспалы мағынада дейді. Өйткені негізінде қарыз деген нәрсе бұл, мысалы, қарыз алу көбінесе мұқтаж болған адам тарапынан болады деді. Алла тағала қатысты ол мүмкін емес іс болып табылады. Қарыз деген жалпы араб тілінде кесу дегенді білдіреді. Яғни сен дүниеңнен кесіп алып, бөліп алып, бір бөлшегін бересің. Енді ғұламаларымыз айтады, жалпы садақа беруден кейде қарыз беру абзал болады дейді. Неге? Себебі сен қарыз
қарызды мұқтаж болған адамға бересің, мұқтаж болған адам сенен қарыз сұрайды. Ал сен біреуге садақа берген кезде ол сенің садақаңа мұқтаж болмауы мүмкін. Сен садақа берген кезде жалпы артылған дүниеңнен бересің көбінесе, ал біреуге қарыз берген кезде мысалы өзіңде тұрған ақшадан бересің. Мынау садақа деп ниеттенген ақшаңды біреуге қарыз етіп бермейсің, оны садақа етіп бересің. Ал енді біреу сенен қарыз сұрап тұрған кезде сен оны беруге ниеттенбеген ақшаңнан бересің. Сол үшін де қарыз садақадан абзал деген сөзді айтады. Енді бұл жерде қардан хасана деген әлбетте қайтарымсыз қарыз. Қайтарымсыз қарыз болып табылады. Яғни біреуге сен қайтарыммен бермейсің. Хасана деп сол үшін де ғұламаларымыз айтқан, яғни ол біріншіден халал дүниеден болу керек, харам дүние болмау керек, екіншіден бергеннен кейін оны міндет етпеуің керек, және үшіншіден оны Алла разылығы үшін беруің керек дейді. Солай осы үш шарт табылатын болса, яғни халал дүниеңнен болатын болса, сенен сол ақшаны алған адамға міндет етпесең, және ниетің Алла разылығы үшін болатын болса, онда сенің беріп жатқаның қардан хасана, көркем қарыз дейді. Яғни сен біреуге беріп жатсың, біреуге беріп жатқаныңды Алла тағала маған беріп жатырсың деп сол істің абзалдығын көрсетіп жатыр. Мысалы, Құранда Алла субханаху ва тағала айтады: "Инналлазина юзуна Аллаха ва расулах", Аллаға және Алланың елшісіне зиян келтіргендер дейді. Ешкім Аллаға, Алланың елшісіне зиян келтіре алмайды. Аллаға зиян келтіре алмайды. Пайғамбар саллаллаху көзі тірі кезінде мүшриктер бір зиян келтірген болуы мүмкін, бірақ Аллаға ешкім зиян келтіре алмайды. Не үшін онда Алла тағала инналлазина юзуна Аллах, Аллаға зиян келтіретіндер деп жатыр. Яғни Алланың құлдарына зиян келтіретіндер деген мағынада. Сол секілді бұл жерде де юқридуллаха, кімде-кім Аллаға көркем қарыз берсе дегенде, яғни Алланың құлдарына, мұқтаж пенделеріне берсе деген мағынада. Аллаға қарыз беру деген мәжази мағынада. Және одан кейін бұл жерде ғұламаларымыз айтады, бұл қарыз мәжази мағынада дейді. Өйткені шынайы мағынадағы қарызда сен тек қана сол берген нәрсеңді қайтарып аласың дейді. Берген нәрсеңді қайтарып аласың. Ал Алла субханаху ва тағалаға берген кезде, яғни сен дүние берсең, тура сол дүние қайтпайды. Алла тағала есесінен саған жұмақты береді, Алла тағала саған сауабын береді, мейіріміне бөлейді. Сол үшін де бұл жерде қарыз деген, яғни тікелей біздің түсінігіміздегі мағынада емес дейді. Және бұл мәжази мағынада. Бірақ Алла субханаху ва тағала бұны не үшін қарыз деп жатыр? Яғни Алла тағала біздің беріп жатқан нәрсемізге қарыз сияқты қарайды. Қарызды қайтармай тастап қоюға болмағандай, Алла тағала сендердің берген нәрселеріңді мен зая кетірмеймін. Қарызды қалай, яғни қарызды қайтару қалай міндет болатын болса, мен де сендердің берген нәрселеріңді міндет түрде еселеп қайтарамын. Ол қайтарымсыз зая кетпейді деп жатыр. Әлбетте ол үшін Алла разылығы үшін берілген болу керек, және берілген нәрсеңді міндет етпеуің керек. Себебі Алла субханаху ва тағала басқа бір аятта ля тубтилу садақатикум бил манни вал аза, бағанағы зиян келтірумен, алушы адамға міндет етумен садақаларыңның сауабын жоймаңдар дейді. Егер міндет ететін болсаңыз, онда сауабы жойылып кетеді. Және сондай-ақ сіз оны халал дүниеңізден беруіңіз керек. Себебі инналлаха тайибун ла яқбалу илля тайиба. Алла тағала таза, және тек қана таза, адал болған нәрсені қабыл етеді. Сол үшін де бұл жердегі қарыз, яғни мәжази мағынада. Ал енді әлгі яһудилер, кейбір сондай ақидасы дұрыс болмағандар осы аят түскеннен кейін инналлаха фақирун ва нахну агния, Алла кедей, біз баймыз, қалайша егер кедей болмаса бізден қарыз сұрайды, демек біз баймыз, біз қарыз береміз, Алла тағала кедей, бізден қарыз алады, бізден қарыз беруіміз талап етіп жатыр дейді. Имамдарымыз айтқан, әлбетте бұл әлгі ақидасы бұзық адамдардың сөзі болып табылады деді. Яһудилердің ақидасы бұзық еді. Олар Алла тағаланы жаратылысқа ұқсататын, Алла тағаланы бір адамның бейнесінде қабылдайтын. Имам Қади рахмахулла айтады: "Ман яқулу фи маъбудихи мисла хазал қаул ла юстабаду минху ан ясифаху бил фақр." Енді кімнің ақидасы Раббысына қатысты осындай болса, онда ол адамның қарызды да сол тікелей мағынада қабылдап, Алланы кедей деп айтуы бұл бір ғажап нәрсе емес деді. Яғни жалпы бұл жердегі қарыз деген тікелей мағынада емес екендігін білуіміз керек. Алла субханаху ва тағала
бір нәрсенің маңыздылығын көрсету үшін кейде осындай сөзді қолданады. Әлгі Аллаға зиян келтіргендер деп. Яғни Алланың пендесіне зиян келтіру өте ауыр іс болып табылады. Сол үшін Алла тағала оның ауыр екендігін көрсетіп, Аллаға зиян келтіру деді. Басқа бір дәлелде, хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, Алла тағала қияметте айтады деді пендесіне: «Истат'амтука фалам тут'имни». Мені тамақтандыруымды сұрадым, мені тамақтандырмадың деді. Сонда «Анта раббул аламин», сен әлемдердің раббысың ғой, қалай сен тамақтандырамыз, ол мүмкін нәрсе емес қой деген кезде «Истат'амака абди фулан», пәленші құлым сенен тамақтандыруын, оны тамақтандыруыңды сұрады, соны тамақтандырғанда мені тамақтандырғандай болар едің деді. Және «Маридту фалам таудни», мен ауырдым, мені зиярат етпедің деді, көңілім сұрап келмедің деді. «Анта раббул аламин», сен әлемдердің раббысың ғой, қалай сен ауруың мүмкін, қалай сен зиярат ет, ол мағынада зиярат ету мүмкін емес қой деген кезде «Марида абди фулан», пәленші құлым ауырды, егер сен соны зиярат етіп барғанында мені сол жерден табар едің деді. Яғни бұл жердегі бағанағы ауырдым, немесе тамақтандыруымды, мені тамақтандыруды сұрадым, бағанағы кім Аллаға қарыз берсе, кім Аллаға зиян келтірсе деген сөздердің барлығы негізінде мәжази, ауыспалы мағынасында, тікелей мағынасында емес. Тікелей мағынасында бұл сөздерді қолдану мүмкін емес. Өйткені Алла тағала ешкімнің қарызына мұқтаж емес. Бүкіл адамзат, бүкіл әлем Алла тағаланың мүлкі болып табылады. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадисінде айтады, Алла тағала егер деді бүкіл адамзат жиналып, бүкіл жындар жиналып, өзінің қажетін сұрайтын болса, Аллаху субханаху ва тағала олардың барлығының қажетін беруге құдіретті деді. Және олардың қажетін беру Алланың мүлкінен еш нәрсе кем етпейді деді. Еш нәрсе кем етпейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям мысал келтіріп жатыр. Әлгі инені теңізге тығып алсаң, инедегі су теңізден нені кемітеді? Еш нәрсені кемітпейді. Тура сол секілді Алла тағаланың мүлкінен еш нәрсе кемімейді деді. Яғни Алла субханаху ва тағала біздің ешқандай дүниемізге мұқтаж емес, біз өзіміз сол нәрсеге мұқтажбыз. Сол үшін де Аллаға көркем қарыз беретін болсақ, яғни Алла жолында дүние жұмсайтын болсақ, Алла тағала оны бізден қарыз ретінде қабылдайды. Яғни ол қарыз сияқты. Алла тағалаға біз қарыз беріп жатқандаймыз, олымыз зая кетпейді. Қарызды қайтару міндетті болғандай, Алла тағала ертең бізге сауабын міндетті түрде береді. Аллаху субханаху ва тағала ары қарай айтады: «Аллаху яқбиду ва ябсуту ва илайхи туржаун». Әрі Алла тарылтады және кеңейтеді, һәм сендер оған ораласыңдар дейді. Яғни оған қиямет күні ораласыңдар. Бұл жердегі яқбиду ва ябсут, яғни тарылтады, кеңейтеді деген сөзге қатысты ғұламаларымыз екі көзқарас айтады. Бірінші көзқарас яқбиду ва ябсут, яғни несібе рызықты тарылтады және кеңейтеді деген мағынада дейді. Яғни Алла жолында бер, Алла тағала сен несібеңді тарылтады, несібеңді кеңейтеді. Егер саған кедейлік жазылған болса, онда сен қанша дүние жинайын дегеніңмен бәрібір кедей боласың. Алла тағала саған байлықты жазған болса, Алла жолында дүниеңді сарып етумен кедей болып қалмайсың. Өйткені Алла тағала саған байлықты жазып қойған. Сол үшін де рызықты кеңейту, рызықты тарылту Алла тағаланың қолында. Сенің берген дүниеңнен рызқың кемейіп қалмайды. Мәна қаса мәлун мен садақа берумен дүние кеммейді. Бұл бірінші мағынасы. Екінші мағынасы дейді ғұламаларымыз: «Валлаху яқбиду ва ябсут», яғни адамдардың жүрегін Алла тағала тарылтады және кеңейтеді дейді. Алла тағала адамдардың жүрегін тарылтады және кеңейтеді. Алла субханаху ва тағаланың қалауымен адам береді, Алла тағала қаламаса бере алмайды деген мағынада дейді. Бұған ұқсас хадис бар. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям: «Иннал қулуба байна исбаайни мин асаби ар-рахман». Адамдардың жүректері Алла тағаланың саусақтарының арасында дейді. «Юқаллибуха кайфа яша». Алла қалай қаласа солай өзгертеді жүректерді дейді. Сол үшін де Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям: «Я Алла, жүрегімді құлшылықта тұрақты ет» деп сұрайтын болған. Сол үшін де адам өзінің көңілінен, өзінің жүрегінен бір Алла жолында дүние жұмсауға құлшыныс сезініп жатса, сол жерде асығысып сол нәрсені істеу керек.
Алла субханала тағала сәриу, асығыңдар, жарысыңдар деген сөзді айтты бізге жақсылыққа қатысты. Бір ғұламаның басынан өткен мынандай оқиға бар. Қажетін өтеп отырған кезде, яғни бағана әжетханаға кіріп қажетін өтеуге кірген кезде шәкіртін шақырады. Шәкірті келген кезде қызметші әрбір жағынан оған өзінің шапанын алып әжетхананың жоғарғы жағынан береді. Осыны садақа етіп беріп жібер дейді. Содан кейін қажетін өтеп болғаннан кейін шыққан кезде шәкірт айтады, неге солай асығыс бердіңіз, сәл күте тұрмадыңыз ба, енді шыққаннан кейін ақ берсеңіз болар еді ғой деген кезде әлгі ғалым айтады, шыққанша менің жүрегім өзгеріп кете ме деп қорықтым дейді. Адам негізі кейде бергісі кеп тұрады, кейде беруге қиналып тұрады. Беруге құштарлығы артып тұрған кезде беру керек. Өйткені сол уақытта оның жүрегі ашылып жатыр, жүрегі кеңейіп жатыр. Ертең жағдай өзгеріп қалуы мүмкін. Сол үшін де адамда сондай бір құлшыныс болып тұрған кезде беріп қалуы керек. Ғұламаларымыз осы Аллаху яқбиду ва ябсут, Алла тағала тарылтады және кеңейтеді деген аятқа қатысты айтады. Енді Алла тағала тарылтушы, кеңейтуші болатын болса, онда адам қорықпастан Алла жолында дүниесін сарып ету керек дейді. Және кімде-кім Алланың дүниені тарылтушы, кеңейтуші, рызық нәсібен кеңейтуші, тарылтушы екенін білетін болса, онда ол адам дүниеге жалтақтамайды, Алла тағалаға тәуекел етеді. Кімнің Аллаға тәуекелі күшейетін болса, сол кезде Алла жолында дүние сарып етуі жеңіл болады дейді. Және сондай-ақ Алла тағала адамдарға рызық несібесін кеңейтеді, тарылтады. Сол үшін де Алла тағала сендерге кеңейтіп берген рызықты беруде сендер сараңдық танытпаңдар дейді. Олай болса Алла тағала сендердің де рызықтарыңды тарылтып қоюы мүмкін деген мағынада дейді. Яғни бұл жалпы осы аятқа қатысты ғұламаларымыздың берген тәпсірлері. Енді келесі аятта Алла тағала бізге осы Алла жолында күресу бұйырылған кезде, бұйрық болған кезде қорқынышқа салынып, Алла тағаланың бұйрығына қарсы келген адамдардың мысалын келтіреді. Алдыңғы қауымдардан. Оны Алла нәсіп етсе, иншалла келесі дәрісімізде үйренетін боламыз. Алла субханала тағала бәрімізге пайдалы білім нәсіп етсін, білімдерімізге амал етуімізді және амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп етсін. Субханакаллаху бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля ант, астағфирук ва атубу илейк.